Домофон жүйесіне қызмет көрсетуші үш компания 70 миллион теңгеден астам айыппұл төлейді. Бұл Шымкенттегі жағдай. Домофонға қызмет көрсетушілер пәтер иелерінен ай сайын негізсіз ақы алып отырған. Заңсыздықты бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі әшкереледі. Республика даңғылындағы мына көпқабатты үйге 2013 жылы күрделі жөндеу жасалған. Қауіпсіздікті күшейту үшін 60 пәтер иесі ақша жинап, подъезд есігіне домофон орнатқан. Сол кезден бастап тұрғындардан ай сайын ақы алынып келеді. Ешқандай қызмет түрі көрсетілмесе де, коммуналдық төлем түбірдегімен бірге есепшоты түсіп тұрған. Ай сайын 250-ден алатын, қазір 350 болды. Олар мысалы біз шақырамыз, вызов келіп істейді. Бір жылда шақырамыз ба, үш айда бір шақырамыз ба. Бірақ сон шалықты ақша көп алады да, олар не үшін көп алады оны. Келген кезде сол услугын алсын. Сервис деген бір компаниялар бар өз. Соған қосылып домофон деп келеді. Соған деп келеді, оны біз зерттеуге де уақытымыз жоқ. Төле құтыла салайық дейміз да. Өткенде төлегенде сол 10 мыңнан асатын еді квартплата. Қазір 20-дан асып кетіп жатыр ғой. Тарифі өсіпеді, тұрғындардан да шағым көбейді. Осыған байланысты бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі талдау жасап, бірқатар заң бұзушылықты анықтады. Тергеу қорытындысына сәйкес, үш компанияның нарықта үстемдік құрғаны белгілі болды. Олар тұтынушылармен жалған келісім шарт жасасып, заңнама нормаларын өрескел бұзған. Серіктестіктер бір мекен жайында орналасқандығы, серіктестердің бүкіл құжаттары, печаттары бір шкафтың ішінде орналасқандықтары. Және олар бір уақытта бағаны өзгертіп, бір уақытта бағаны ұстап тұру белгілері анықталған. Департамент әкімшілігі қозғалып, материалдар сотқа жолданды. Әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі мамандандырылған сот компанияларға 11 миллион теңгеден астам айыппұл салды. Бұған қоса бір жылда тапқан монополиялық кірісінің 60 миллион теңгесі тәркіленді. Олар домофонды сатады, одан кейін тұтынушылармен қызмет көрсету шарттарын жасасады. Бірақ менің ойымша бұл тек халықтың қалтасына қол сұғуға арналған айланың бірі. Яғни қызмет көрсету қажет болмаса да төлем талап етуге бағытталған тәсіл. Жалпы Шымкентте домофон сату және оны орнатумен 16 компания айналысады. Ал қитұрқы әрекеті әшкереленген 3 компания өзара сөз байласып, нарықтың 88%-не иелік еткен. Сол себепті кәсіпкерлер сот шешіміне қатысты шағым білдіруге құқылы. Алдағы уақытта домофон жүйесін пайдаланушылар ай сайынғы ақы төлей ме жоқ па ол жағы беймәлім. Себебі сот шешімі әлі заңды күшіне енген жоқ. Егер міндетті төлеммен келіспесе, онда ұжымдық арыз жазу керек дейді. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің өкілдері. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, 24 KZ, Шымкент.